Пусть такие истории будут со счастливым концом. Ерганат. Яскар, қарап тұрып жаныңа шидекен. Амансыздар ма, қымбатты көрермен, редакциямызға осы жаңа ғана келген жаңалықтармен таныстырамыз. Алдымен қысқаша аңдатпа. Қазақстан еуразиялық экономикалық одақтан шығуы керек пе? Шенділер не ойлайды? Бір жағынан әрине мүмкіншіліктер туындап отыр. Ол қандай мүмкіншіліктер? Одақта қала берсек, санкциядан көз ашпаған Ресеймен бірге ел экономикасы да құлдырап кете бере ме? Бұны мойындау керек қой. Әкімдер халықты қашанға дейін алдайды? Міне былтырда осылай алдаған. Уәдесінде тұрмайтын сөзден тайғыш шенеуніктерге халық неге шыдауы керек? Бар автобусты балаларға кімдер бермей отыр? Өзіміз қалтамыздан жалдап. Жыл сайын өзгеріп тұратын мұғалімдері дүйсенбіде сенбілікке шығатын мектептерде тағы не жетпей жатыр? Бұл пока тек 1-90-ға. 1-90, 2-90-ға бір баратын шығар. Арғара енді егер жыл бойына есептесеңіз, онда бір 40 мыңдай кетеді. Білім министрлігі бюджеттен бір жеп, атанадан екі жеп жатқан жоқ па? Келің деген затты алып келеміз. Үкімет беруі тиіс жұмыс дәптерді өз ақшасына сатып алмаған атананы жаппай жазалап жатқан кім? Қарызын қайтара алмай биліктен көмек сұраған үшін адамдар айыпты ма? Премьер-министрге жаздық. Президентке жаздық. Қазақ билігі наразылығын айтқандарды қамай бере ме? Сол үшін біз бекетке шықтық. Тәуелсіз экономистерден бастап сарапшылар еуразиялық экономикалық одақтың тиімсіздігін айтып, одан мүмкін болса шығу керек деп шырылдап жатса да, шенеуніктер керісінше еуразиялық экономикалық одақтан шығу дегенді мүлдем ойлауға болмайды дейді. Тіпті Қазақстан үкіметінің министрлері Ресейге салынған санкцияны оңға бұрғысы келеді екен. Осы уақытқа дейін оңға бұрмаған министрлердің доллар шарықтап кеткенде оны қалай іске асыратыны түсініксіз. Мұны сенаторлар да білмейді. Әріптесім Бақтынұр Әлібай министрлер мен сенаторлардан еуразиялық экономикалық одақ бізге керек пе деп сұрап көрген еді. Кеше ұлттық банк төрағасының өзі теңгенің құнсыздануын санкциялардың салдары деп мойындаған еді. Ал бірқатар сарапшылар мен саясаттанушылар өзімен бірге құрдымға тартып жатқан еуразиялық экономикалық одақтан шығу керек деп мәлімдеп келеді. Алайда қаржы министрі Бақыт Сұлтанов бұл одақты құруға өзіміз бастамашы болғанбыз деп отыр. Министр тіпті санкцияны игілігімізге жаратайық деді. Бір жағынан әрине мүмкіншіліктер туындап отыр. Мысалы үшін біздің товарларды Ресей нарығына жібереді. Сондықтан осы мүмкіншілікті қолданып, осындай санкцияны оң жағына бұру керек. Теңге күн санап құнсызданып, бюджет қайта қаралайын деп жатқанда қаржы министрінің санкцияны оң жағына қайтып бұратынын депутаттар да түсінбейді. Ол енді министрдің өзінің жеке пікірі шығар. Ал енді жаңағы бұнан әрине мұнай өндіретін сыртқа шикізат экспорт шығаратын компаниялар отуда. Өйткені олар тауарларын долларға сатады. Солай ғой. Олар долларға сатқан сайын олардың нелері өздерінің қорлары капиталы күшейеді. Ал енді товар өндіретін мына ауыл шаруашылығы бар. Басқа да шағын кәсіпорындар бар, орта кәсіпорындар бар. Олар бұл неден ұтылды. Бұны мойындау керек қой. Ал соңғы 5 жылда Қазақстанның 2014 жылға дейін теңгемен есептегендегі жалпы ішкі өнімінің көлемі қалыпты өсіп келсе, еуразиялық экономикалық одаққа кірген 2015 жылдан кейін өсімі тұралап қалған. Ал долларға шаққандағы көрсеткіші өспек түгілі кері кетіпті. Сыртқы қарыз мүлде көбейген. Сұлтановтың санкцияны оңға бұру операциясын қалай жүзеге асыратынын білікті сарапшылар да түсіне алмайды. Біріншіден, бұған дейін біз өзіміздің тауарларымызды Ресейге сатуға не кедергі болды, кім кедергі болды, біріншіден. Екіншіден, Ресейге біздің шығаратымыз не? Біз бір компьютерлер шығарып отырмыз ба, мәшіне, көлік, станок. Біз шығарып отырғанымыз негізінен шикізат, байқасаңыздар. Немесе ауыл шаруашылық өнімі. Бұның барлығын Ресейдің өзі шығарып отыр. Қайда оны сатарын білмей отыр. Батыс санкциялары салдарынан көп өнімін сата алмай отқан Ресейдің ішкі нарығы суға толған. Мұна ыдыс сияқты. Яғни басқа ыдысқа ауыстырмаса тасып төгілетін жағдайда. Ал біздің үкімет осы нарыққа тауар сатамыз дейді. Қазақстанның экономикасы үшін Ресей өз өнімін сырап ете алар ма екен? Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.
Қазақстан үкіметінің Ресейге салынған санкцияны қалай оңтайлы пайдаланатыны түсініксіз. Бірақ доллардың теңгеге шаққандағы бағамы 379, осы жаңағана келіп түскен ақпарат, 379 теңгеден асып кетті. Ал Брент маркалы мұнайдың барелі әзірге 77,5 доллардан сатылуда. Сарапшылар мұнай әлде қымбаттауы мүмкін дейді. Бірақ соңғы 2 айда теңгенің құнсыздануы 10%-ға жетіп қалды. Экономистер теңгенің мұншалықты құлдырауына нақты экономикалық негіз жоқ дейді. Жылдық бюджеті 1 доллар 340 теңге деген бағаммен жоспарланған үкіметте 370-380 деген курсқа дайын емес. Сондықтан ұлттық банк валюта бағамын тежеуге жуық арада араласуы мүмкін. Қымбат доллар бағамы экспорттаушылар үшін тиімді деген экономист мақсат халық жақын арада ақш ақшасы арзандайды дегенге сенбейді. Себебі Ресейге салынған санкция федералды резервтің пайыздық мөлшерлемен ұлғайтуы теңгені әлде құлдыратуы мүмкін дейді. Бірақ көптеген сарапшылар айтқандай 1 доллар 400 теңге болады деген болжам қисынға қайшы деген пікірде. Экономистің пайымдауынша, доллардың қымбаттауына қарапайым факторлар әсер етіп жатыр. Факторлардың бірі ол осы қауесеттің тарауы халықтың арасында және де инвесторлардың арасында да сол алаңдайды, көрші елге алаңдайды, қарайды. Рубль құнсызданып жатса, оның артынан біздің теңгемізді әлсіретеді деген сөз осы жаңағы көптеп долларға деген сұраныстың артуына септігін тигізіп жатыр да, сөйтіп доллардың бағамын арттырып отыр. Шілде айында ұлттық банк алдында бейбіт митинг ұйымдастырған борышкерлер әкімшілік құқық бұзушылыққа жол берді деп танылып, сот оларды 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуге міндеттеді. Алайда халыққа баспана қалдырайық қоғамдық бірлестік ауданаралық соттың қаулысымен келіспей, қалалық сотқа апелляциялық шағым түсірді. Ердәулет Сыздықов несие алам деп болашағына балта шабылған азамат. Ол медицина университетінде 8 жыл оқып, енді кардиохирург мамандығының қыр-сырын меңгере бастағанда банктен 135 мың доллар көлемінде несие алған. Алайда елде болған бірнеше девальвациядан кейін 2007 жылы алған долларлық несиесі өсіп кеткен. Жас маман дәрігерлікті тастап басқа жұмысқа ауысса да оны төлей алмаған. Ердәулеттің соңғы үміті мемлекеттің ипотекалық несиені қайта қаржыландыру бағдарламасында болыпты. Алайда ол үміті де ақталмай жатыр. Бірінші программаға да кірем, екінші программаға да кірем, барлық программаға кірем. Барлық пунктпен жарап тұрмын. Премьер-министрге жаздық, президентке жаздық. Жазбаған жерім жоқ, генеральный прокуратураға жаздық. Мотивированный отказ жоқ. Уақытын созат, жауабын бермейді. На соңғы арзымды 28 апрелде жазып едім. Осы күнге дейін жауап алған жоқпын. Ердәулет сияқты ипотекалық несиесін қайта қаржыландыра алмай жатқан адам көп. Олар жанайқайы тиесілі жерге жетпей жатқан соң ұлттық банк алдында пикет ұйымдастыруға мәжбүр болған. Наразы топ ұлттық банкте жауапты қызмет атқаратын тұлғаның отставкаға кетуін де талап еткен. Борышкерлердің наразылық танытуы заңға қайшы болып шықты. Мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сот пикетке қатысқан 10 адамның арқайсына мемлекет пайдасына шамамен 50 мың теңге көлемінде айыппұл төлеуге міндеттеді. Алайда борышкерлер сот қаулысына үзілді кесілді қарсы, бірақ пикет ұйымдастырғандарына еш өкініп жатқан жоқ. Пикеттен кейінгі жағдай шындығын айтқанда банкілердің барлық қайта қаржыландыра бастады. Қай жақтан да болса да ақша табылды банкілерде. Адамдардың 3 жылдан бері қаржы қайта қаралмай жатқан арыздар қаралып, кішкене жөнделе бастады. Алайда бұл мәселе толық шешілді деген әңгіме емес. Тек Алматы қаласы бойынша әлі 200-ге тарта борышкердің тағдыры қыл үстінде. Айта кетейік, үкімет 2015 жылы ипотекалық борышкерлердің мәселесін шешу үшін 130 миллиард теңге, ал одан кейін тағы 165 миллиард теңге бөлді. Бірақ оның өзі ипотекалықтарға жетпей жатыр. Ләззат Ахметжанова, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы. Шығыс Қазақстанның кейбір мектептерінде жөндеу жұмыстары әлі бітпепті. Ал балалар болса, құрылысшылармен бірге білім алған болып жүр. Ұстаздар балалардың қауіпсіздігіне алаңдаса да, сабақты тоқтатқысы жоқ. Тек оқушылардың аман болуын тілеп, қосымша күзет қызметінде атқаруға тура келді дейді. Жауаптылар жағы бұған қазына қаржысын қайта қарау себеп болды деп ақталуда.
Күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан білім ордаларының бірі Өскемендегі нөмірі 45-ші орта мектеп. Іргетасы сонау 1975 жылы қаланған ғимараттың қазір төбесі жөнделіп жатыр. Бірақ бұл жұмыстар бастапқы жоспар бойынша 42 айының біріне дейін бітуі керек еді. Енді ондағылар білім алған балалардың қауіпсіздігі үшін қабаттасқан құрылыстан да қорқады. Әрине алаңдаймыз. Алаңдаймыз, оған байланысты күнделікті кезекшілік жасап, бақылап, қадағалап, қарап, әрбір сынып жетекші, әрбір мұғалым осыны бақылап қарап отырады. Құрылысшылар қазан айының басына дейін жұмысты аяқтаймыз дейді. Өйткені келісім шартта көрсетілген уақыт сол көрінеді. Арасында ауа райының қолайсыздығынан біраз күн жатып қалдық, күнде жаңбыр. Енді уақытымыз осы 42-тің 30-ына дейін, біріне дейін бітіріп өткізуіміз керек. Енді жұмыстың 80% орындалды. Әкімшіліктегілер бұл мәселе қала әкімдігіндегі қаражатты қайта есептеуге байланысты болғанын айтты. Соның салдарынан мемлекеттік сатып алу порталына кеш шыққан сыңайлы. Ал ол кезде жөндеу жұмыстары басталатын уақыт әлдеқашан өтіп кеткен екен. Маусым айының басында мектептерден мемлекеттік сатып алу өткізу өтініші кеп түсті. Қаржы бөлімімен конкурстық процедуралар жүргізіп, айдың аяғында жеңімпаздар белгілі болып, мектептерге шартқа отыруға құжаттар жіберілді. Бұл мектептен басқа тағы бір мектептің төбесі екіншісінің жылу жүйелері ауыстырылып жатыр. Одан өзге қаладағы 10 білім ордасында ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Жанболат Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы. Шымкентте ата-аналар оқушыларды мектепке өздері жалдаған ескі автобуспен қатынатып оқытады. Тіпті таңертең оқушыларды екі мәрте тасымалдаса да, бала санының көптігінен олар көлікке сыймай қалып жатады. Ескірген көліктен бөлек тар автобусқа сығылысып телетін балаларды көрген кезде кез келген адамның жаны ашиды, көзіне жас үйірілет десек болады. Қалтамыздың көтергені осы деген ата-аналар мектеп автобусынан айырған қалалық білім бөлімін кінәлайды. Тақырыпты оқушылармен бірге сабаққа барып қайтқан әріптесім Ерлан Қуандықов жалғастырады. Шымкенттің Достық ықшамаудандағы оқушылар күнделік сабаққа дәл осы ескі автобуспен қатынайды. Достықтағы әлеуметтік жағынан аз қамтамасыз етілген отбасылардың балалары 2 жыл бойына мектепке алаңсыз арнайы көлікте барып жүрген. Кенет шенділер көлікті беруден бас тартты. Біз алдын ала білгенде қамданар едік, дейді ата-аналар. На 200 баланың кеше 100 баласы сабақтан қалды. Автобусты зорға тауып жалдап отырмын. Балдарды сабақтан қалдырмауым керек. Өздеріңіз жалдап отырсыз. Өзіміз қалтамыздан жалдап. Мына автобусымыз өте нашар. Кеше жалдамалы. Ал шенділер 2 жыл бойына автобустың арнайы бөлінгенін достықтағы ескі мектептің бұзылып жаңа құрылыс жүргізілгенімен түсіндірді. Ал баланы ұнаған мектебіне апарғысы келсе, қоғамдық көлікке отырсын дейді. Өгізде біздің тарапымыздан болып отыр ғой. Себебі ол мектепті сырып, орнына мектеп салып отырдық қой. Содан кейін оқушыларды бәндегі басқа мектепке оқытуға біз мұқтаж болдық. Сол үшін біздің тарапымыздан автобустар қойылды. Қазіргі таңда негіз жоқ, себебі орнына жаңа мектеп салынған, оқушылар сенімділігі жеткілікті. Алайда шағым айтушы тарап шенділер оқу басталғанға дейін автобус болады деп уәде беріп, соңғы сәтте сөздерінен тайқып кетті деп отыр. Тіпті бөлім басшысының орынбасары ақаулы автобусқа қалталарынан аккумулятор сатып ала тұрыңдар, сабақ басталғанда төлеп береміз деген таспаға жазып алғанды айтады. Ендігі жерде сол уәде берген шенеунікті сотқа береміз деп бекініп отыр. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, Шымкент. Ал Маңғыстау облысында бастауыш сынып оқушылары жұмыс дәптерлерін сатып алуға мәжбүр. Жыл сайын жаңартылып алынатын көмекші құралдарды ақтаудың кез келген дүкенінен таба алмайсыз. Сондықтан мұғалім сұратқан дәптерді іздеген ата-аналар ұзын сонар кезек күтіп әрең алады. Білім министрлігі мен өңірдегі білім басқармалары оқулық пен жұмыс дәптерлерін сатып алмаңыз деп жар салса да, бұл мәселе шешілер емес. Бұл Ақтаудағы дүкендердің бірінің алдындағы ұзын сонар кезек. Оқу құралдарынан бөлек бастауыш сыныптарға міндеттелген жұмыс дәптерлерін іздеген ата-аналардың қарасы көп. Ең сорақысы оқуға қажетті қосымша дәптерлер үшін министрліктен толықтай қаражаттың бөлінгеніне қарамастан өз ақшаларына сатып алып жатқандар жетерлік. Өйткені кей мектептерде жұмыс дәптерлерін обаста айтқандай тегін таратпайды, дейді ата-аналар. Ал оған кем дегенде бір балаға 20 мың теңге көлемінде жұмсалады екен. Бір балаға шамамен оқу құралы 15 пен 18 мың аралығында кетеді. Бір балаға негізі. Бұл пока тек 1-90-ға.
1.90-2.90-ға бір баратын шар. Арғара енді егер жыл бойына есептесеңіз, онда бір 40 мұндай кетеді. Бізге солай айтылады, жоқ бізде мектепте сатып алыңыз дейді. Сосын біз енді баламыз сабаққа барғанда құралсыз отырмасын деп сатып аламыз. Тырысып, ата-аналар енді алып береді, балдары сұраған затты алып береді. Алып келін деген затты алып келеміз. Потому что енді балдарымыз басқа балдардан қарағанда енді қалдырып қойып тұра алмаймыз ғой, шынын айтқанда. Ал білім басқармасы оқулықтар мен жұмыс дәптерлері 100% жетті деп отыр. Тіпті биыл бюджеттен 1 миллиард 546 миллион теңге тек оқулыққа бөлінгенін сүйінші сұрағандай жеткізген еді. Біз тарапымыздан әдістемелік нұсқаулықтар беріліп жатыр. Яғни ата-анадан қандай да бір мектептің жаңағы жеңіл жөндеу жұмыстарына немесе мектепке қандай да бір жиһаз сатып алуға, қайтадан мүлік сатып алуға ата-анадан бірде бір тиын қаражат жиналмауы тиіс. Оның ішінде жұмыс дәптері барлығы бюджеттен қаржыландырылды, толық жеткілікті. Толық жеткілікті болса неге мұғалімдер жұмыс дәптерін сатып ал деп тапсырма береді дейді ата-аналар. Сондықтан білім басқармасы таратып отырған ақпарат шындыққа жатпауы мүмкін дейді. Ал облыста биыл мектепке барған 134129 оқушының 16600-і бірінші сынып оқиды. Бұл былтырмен салыстырғанда 10000 оқушыға көп. Айсар Айтман, Зүлбай Нұрбай, Информ бюро, Маңғыстау облысынан. Ал Жапония халқы Джеби деп аталатын алапат тасқыннан есін жимастан жойқын жер сілкінісіне тап болды. Жүздеген адам зардап шегіп, мыңдаған тұрғын далада қалды. Түнгі сағат 3-те басталған 6-7 балдық зілзала бірнеше рет қайталанған. Электр станциялары істен шығып, Хоккайдо аралы тұтастай түнек көрінді. Қазір 3 миллиондай адам жарықсыз отыр. Ал оны қалпына келтіруге бір аптадан астам уақыт кетеді екен. Хоккайдо аралында мектептер жабылған, теміржол байланысы мен әуежай жұмысы тоқтап тұр. Аралдағы кей қалаларда ғимараттар құлап, жер қақ айырылған. Тіпті кей жерлерде тұрғын үйлер жер астына түсіп кетіпті. Қаза тапқандар саны сәт сайын өсіп жатыр. Із-түссіз жоғалып кеткендердің де нақты саны белгісіз. Жапонияның қорғаныс күштері 25 мың адамды жоғалғандарды іздестіріп, жер сілкінісінің зардабын жоюға жіберді. Жамбыл облысында айтуға ауыз бармас айуандықпен өлтірілген азаматтың жақындары ішкі істер министріне қайырылды. Айтуларынша, баласын өлтірген қаскөйлер мен полицейлер ауыз жаласқан. Ал істі жүргізгендер жауыздыққа барған бір топ жігітті бүркемелеп, тек жалғыз адаммен ғана істі жылыс жаба салуға жанталасып отыр дейді. Сау адамның етін пышақпен сылып, он жерден орақпен осып алу тек қаныпезердің қолынан келер іс. Осындай жағдай Шу қаласында болған. Өлімшетіп сабалған Дәурен Құралбаевты жағаластан жартылай жалаңаш қансыратып, жарымжан жағдайда жауыздар дәрхана маңына лақтырып кеткен дейді жара. Өте терең-терең орақпен орып тастаған, бәрін орақпен басын, құлағын, мойнын бәрін кескілеп тастаған, жамбасын тереңдігі 20 сантиметр жамбасының кесілген жерлері. Үш баласымен жесір қалған жары жолдасына жауыздық жасағандар таныстары дейді. Жорта қонаққа шақырып, қақпанға түсіргеніне сенімді. Айтуынша отырыста оғатылып, іс насырға шапқанда марқұмның жанындағылар қашып үлгерген. Қолға түсіп қалған Дәуренді сол жерде болғандар ойларына келген істеген дейді. Алайда бұл іске қазір тек бір ғана адам тартылып отырғанын айтады. Бірақ бала жатыр қазір. Қалған 7-8 бала қашып жүр жан жақта. Айтпайды оны. А жағы қызметсіз қызметкерлерінің бәрі сол жағы сол балалардың сөзін сөйлеп отыр. Қайғыдан қан жұтқан қаралы отбасы марқұмды мазақ еткен полицейлерге де қапалы. Далада орақпен осылып жатқан күйін суретке түсіріп, желіге таратты деп айыптайды. Бірақ құзырлы орган өкілдері бұл уәжді теріс дейді. Басқа күдіктілердің бар жоғын айтпағанмен іс әділ тергеуде дейді. 1997 жылы туылған күдіктіге қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 106 бабы 1 бөлімі мен және де 293 бабы 3 бөлімі 2 тармағымен қылмыстық іс қозғалып, тиісті сот медициналық сараптамалы тағайындалды. Ал шен таққандардың ісіне күмәні көп отбасы енді ішкі істер министріне арыз жазбақ. Нұрайдын Рахай, Ғани Айдар Құлов, Информ бюро, Жамбыл облысы. Қарағандыда туберкулез дертіне шалдыққандар көшеде қаптап жүр. Үрей құшағында отырған тұрғындар тапатал түсте жайбарақат жүретін науқастардың тіпті бетперде тақпайтындарын айтады. Сорақысы халық арасында ЖБИ деп аталып кеткен ықшам ауданындағы туберкулезге қарсы диспансерде сотталғандарда емделетін көрінеді. Мейрамгүл Салқынбаева толығырақ.
Бұл ЖБИ Ықшамауданының іргесінде емес, дәл ортасында орналасқан областық туберкулезге қарсы диспансер. Ауруханада жұқпалы індеттен 500-ге жуық науқас емделіп жатыр. Оның 70%-ын дерттің ашық түріне шалдыққандар құрайды. Жергілікті мектептен небәрі 300 метр жердегі мекеме тұрғын үйлерге де жақын тұр. Халықтың үрейін туғызатыны да сол. Үйткен ауруға шалдыққандар тапатал түсте бетпердесіз көшеде емін еркін жүреді екен. Бир сол адамдар үшүдө жүрөт, калай болсо солай кичкене энди булай тартип болуу керек го адамдар. Биз энди балдарыбыз бар, мына мектеп жакын. Мен осы ауруларды жиі көрөм, магазиндерде, мына автобустарда көрөм. Туберкулез бен ауыратын адамдардың көшеде емін еркін серуендейтінін медициналық мекеменің басшылығы да жоққа шығармайды. Бірақ тұрғындарға қауіп төндірмейді дейді. Үйткен айтуларынша коқтаяқшасын жұқтыра алмайтын науқастар санатына далаға шығуға рұқсат етілген. Ал жұқпалы індеттің ашық түріне шалдыққандарға аурухана табалдырығын аттауға қатаң тыйым салынған. Бұл жабық мекеме емес қой. Туберкулез таяқшасын бөлмейтін аурулар адамға зақым келтірмейдіндер, олар мүмкін шығуға да болады. Мәселе сол мүмкінде боп тұр. Ал жұқпалы індеті асқынып кеткендерді 40 маман мен 4 бейне бақылау камерасы күзетеді. Айналасындағыларға қауіп төндіретін емделушілер оқшауланған жерде жатып серуендейтін жауаптылар. Айта кетерлігі, Ықшамауданның қақ ортасындағы туберкулезге қарсы диспансерде жұқпалы індеттен емделуден бас тартып жүргендер де бар. Олардың саны 207-ге жетеді екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Шалқар Алтынбеков, Информбюро, Қарағанды облысы. Ұлыбританияда әлемдегі ең үлкен желден қуат алатын электр станциясы іске қосылады. Алапат құрылғы Ирланд теңізінің жағалауында орналасқан. Даниялық компания жасаған 87 турбина сол маңдағы 600 мың үйді электр қуатымен қамтамасыз ете алатындай 659 мегаватт өндіреді. Судағы станция 145 шаршы шақырымды алып жатыр. Ол шамамен 20 мың футбол алаңына тең көрінеді. Елдің шығыс жалауынауында бұған дейін іске қосылған қуаты 630 мегаватттық лондондық массив атты станция жұмыс істеп тұр. Британия теңіз желінен электр қуатын өндіру бойынша өзгелерден оқ бой озып тұр. Себебі елдің жағалауларында әлемдегі жел турбиналары үшін 3-тен 1 орналасқан. Сондықтан мұнда желден алатын электр құны тым арзан. Десе де энергияның бұл түрі әзірге жалпы қуаттың 15%-ын ғана құрайды екен. Ал мемлекет 2035 жылға қарай электр өндірудің бұл түрін 84%-ға жеткізуді жоспарлап отыр. Қайталанбас талантымен әлемді таңдай қақтырған Димаш Құдайберген Ресей елін тағы тәнті етті. Сочиде өтіп жатқан жас толқын байқауына қонақ ретінде барған жестаңдай әншіміз сахнада Батырхан Шүкеновтің «Күнәһар сезім» әнін орындады. Бұл кеште Димашқа қарапайым көрермен ғана емес, әйгілі жұлдыздардың өзі тік тұрып қошемет көрсетті. Концертте Димашты А-студия тобының музыканттар сүйемелдеді. Бұл әншінің жас толқын халықаралық байқауында алғаш рет өнер көрсетуі. Батырдың орындайтын әніне жаңаша шақырған үшін көрерменнің көңілінен шыққан соншалықты ән айтып, біткеннен кейін көпшілік ұзақ уақыт қол соғып, құшақ-құшақ гүл тарту етіп, тіпті Ресейдің атақты композиторы Игорь Крутой мен әнші Ани Ларак та тұрып-тұрып қошемет көрсетті. Қарағандыда аяғын емдеймін деп жерге 127 пышақ тыққан зейнеткер ұсақ бұзақылық бабымен жауапкершілікке тартылды. 68 жастағы қария заңсыз әрекет үшін мемлекетке 8,5 мың теңге айыппұл төлейтін боп тасқар. Ситуация, конечно, непонятная. Почему вдруг она решила, что такой способ вылечит ей ноги? Я бұл жерде ауру жанына батқан адам енді емделудің түрлі жолын іздейтін анық қой. Зейнеткер сауықтыру әдісін медицина жинағынан оқығанын айтыпты. 8418 теңге. Бұл ауырған аяғын тың әдіспен емдейм деп басы бәлеге қалған қарияға сот бекіткен айыппұл мөлшері. Сот алқасы жасына қарап, зейнеткерді әкімшілік жауапкершілікке тартуды ұйғарды. Тәртіп сақшылары жерге тығылған пышақтардың иесін бірнеше апта іздеген еді. Бүгінде қазақстандықтар жинақтаушы зейнетақ жүйесі аясында айлық табысының 10%-ын бірыңғай жинақтаушы зейнетақ қорына тұрақты түрде аударып келеді. Осылайша міндетті зейнетақ жарналарын төлеп жүргендеріне биыл 20 жыл болды.
1998 жылы елімізде жаңа жинақтаушы зейнетақы жүйесін енгізудің бас себептері қандай еді? Оны Зейнет Кезет жобасының жүргізушісі Жаннар Жолтаевадан сұрап көрейік. Жаннар. Кешарық, расымен осыдан 20 жыл бұрын ортақ зейнетақы жүйесіне жинақтаушы құрамдаушы енгізілді. Бұл болашағының жарқын болу үшін зейнетақыға деп жұртшылықтың өз айлығының 10% жинақтаушы зейнетақы жүйесіне ай сайын аударып отырады деген сөз. Қазіргі таңда зейнетақы қалай есептеледі? Не себепті отандық жүйе бұрынғы кеңес одағы мемлекеттер арасында ең үздік жүйелердің бірі болып саналды? Оны дәл қазір айтып беремін. Армағайын. Зейнетіңе қор жина, қор жинасаң мол жина. Барлық мамандар, сарапшылар бізбен сізге осындай кеңес береді. Себебі әр азаматтың еңбек жолындағы жинаған қаржысының көлемі болашақта алатын зейнетақы төлемдеріне тікелей байланысты. Мұндай жүйеге тәуелді төңірегінде бірінші болып қазақ елі бет бұрды. Еліміздің зейнетақы жүйесінің даму тарихы реформаға дейінгі және кейінгі деген екі кезеңнен тұрады. Алғашқысы тәуелсіздік алған жылдан бастап 7 жылға созылды. Бұл уақыт ортақ зейнетақы жүйесімен есте қалды. Кейінгі кезеңде кеңес одағынан қалған ортақ құрылымнан бас тартып, бағыты жинақтаушы механизмі негізделген аралас зейнетақы жүйесіне көштік. Мұндай реформа ауадай қажет болды. Қаперіңізде болсын. Алғашқы жарна 1998 жылы 19 қаңтарда ГНПФ жинақтаушы зейнетақы қорына аударылды. Сол уақытта қабылданған реформаның мақсаты не болды? Бұл сұрақты бізбен байланыста тұрған бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының Астана қаласындағы филиалының директоры, басқарушы директоры Мұрат Шәріповке қойсақ. Армысыз Мұрат Тұрсынұлы, сіз эфирдесіз. Реформа мемлекеттік бюджетке түсетін қиындықтарды азайту және де нарықтық экономикаға сай қызмет атқаратын әділетті зейнетақы жүйесін құру мақсатында іске асырылды. 1998 жылдан бастап әр азаматтың жалақысынан 10% жұмыс беруші азаматтың жеке шотына аударып отыруды бастады. Және де әр азамат еріктік зейнетақы жарнасын жинауға мүмкіндігін алды. Еріктіден бөлек міндетті кәсіптік жарналар да бар ғой. Кәсіптік жарнаны 2014 жылға дейін жұмыс беруші өз тарабынан ерікті ретінде өтеп отырған. 2014 жылдан бастап бұл міндетті болып белгіленген. Сондықтан жұмыс беруші өз қаржысынан зиянды жұмысты атқаратын азаматтарға жалақысының 5% жеке ашылған шотына аударып отырады. Түсінікті, рахмет. Еске салайын сұрақтарға бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының Астана қаласындағы филиалының директоры, басқарушы директоры Мұрат Шәріпов жауап берді. 1997 жылы 20 маусымда жаңа тарихи құжат Қазақстан Республикасында зейнетақымен қамсыздандыру туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданды. Сол жылы 24 қыркүйекте ГНПФ мемлекеттік жинақтаушы зейнетақы қоры жабық акционерлік қоғамы құрылды. Сөйтіп ол зейнетақы қызметтері нарығының алғашқы ойыншысы атанды. Кейін жеке жинақтаушы қорлары көбейіп, бәсекелестік күшейді. Тіпті нарықтағы үлесін артыру үшін бірігіп жатқандары да болды. Клиент үшін таласқа түскен олар бір-бірінің салымшыларын инвестициялық табыспен иландырып өздеріне тарта бастады. Жеке компаниялар зейнетақы активтерін табысты тәуекелі жоғары қаржы құралдарына инвестициялады. Алайда шығындарға әкеп соқты. Бұдан салымшылар зардап шекті. Осылайша құнды қағаздарын жеке зейнетақы қорлары сатып алған компаниялардың бір бөлігі 2007 жылы орын алған қаржы дағдарысы барысында дефолтқа жол берді. 2003 жылдан біз енді бірыңғай зейнетақы қорына біріктік. Яғни бүкіл жеке қордағы активтері, шоттан бәрі бір зейнетақы қорына жиналды. Техникалық шоттарды артық жағы жой алдық. Сонан кейін бірыңғай бір базасын жасадық. Бүкіл Қазақстан бойынша жағы. Сон комиссия жағы екі есе кеміді жағы шығын азайғаннан кейін.
қазіргі таңда бізбен сіз 8 триллион 600 миллиард теңге шамасында қаржы жинадық. Жыл ауысқан сайын бұл көрсеткіш орта есеппен 20%-ға артып отырады. Дамудың даңғыл жолына түскен 20 жылдың өзінде жетілдім, біттім деуге болмайды. Жинақтаушы зейнетақы жүйесінің нәтижесін негізінен 35-40 жыл өткеннен кейін шығарады. Халықаралық еңбек ұйымының стандарттарына сәйкес аталған мерзімде зейнетақының мөлшері орташа жалақының 40%-нан кем болмауы тиіс. Ал бұл көрсеткішті арттыру өз қолымызда екенін ұмытпайық. Қазірден қамсыз қартыққа қаржы жинаған абзал. Әзірге айтарым осы, аман саулықта жүздескенше.